Қытайда өмір бойына сотталған Ақжарқын Тұрлыбай Қазақстанға қайтарылса, рақымшылыққа ілігуі мүмкін. Бас прокурордың орынбасары Марат Ахметжанов осылай деді. Оның айтуынша, қазір отандасымыз Қытай сотының үкімімен келіспей апелляциялық шағым түсірген. Осы процесс аяқталған соң бас прокуратура өкілдері отандасымызды елге қайтарып алу мәселесімен айналысады. Қазір Қазақстан мен Қытай арасында сотталғандарды экстрадициялау туралы келісім бар. Соның негізінде Ақжарқын Тұрлыбайды елге алдыруға мүмкін болады. Егер елге қайтып рақымшылық науқаны өткізілсе, істі болған қазақ қызына кешірілім берілуі әбден мүмкін. Біздің тарап қазір Қытай сотының шешімі заңды күшіне енгенін күтіп отыр. Біз ресми түрде Қытай мемлекетіне ондай арыз шағым түсіп атқан кезде, егер ол кісілер осы Қазақстанды өтейміз, біз сұрау жібереміз. Біздің шарттар бойынша, егер Қазақстанда рақымшылық болса, не болса, ол жаңағы біздің азаматтарға да әрбір келісімде әртүрлі жазылған, қалай елмен келісеміз, ондай мүмкіндіктер бар толық.